Өзі 3 сағаттай болды күтіп тұрғанымызға, 2 сағат. Ұзағынан көптен күткен баланы, ұзағынан келген сәбиді ұзағынан күтіп жатқан жағдайымыз бар. Фотосессия болып жатыр. Қуанышты. Үйге қалды, үйге. Екі құдағи. Бақытты болсын қос құдағи, қуаныштарыңыз. Жасай беріңіздер. Иә, бәрекелді. Әмин. Әмин. Ақылды, күшті, еліне елеулі, халқына қалаулы қыз болсын. Бәрекелді. Арқасынан ере берсін. Иә, осы бүгінгі сурет, видео ертеңгі тарих дейді. Архивте қаласыздар осы, ютубта. Құтты болсын. Опа, келе жатыр. Келе жатыр, көптен күткен қуаныш той міне. Әне міне дегенше келе жатыр.